Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңызда. Күн жарқырап тұр, таң алдында жаңбыр жауған, ауа тап-таза, жұтқан сайын көкірегің ашыла түсет. Күздің осындай жаймашуақ күндерін ұнатамын, қыстың келіп қалғанын емес, жаздың әлі қош айтса қоймағанын білдіріп тұрғандай мамыражай. Өзімізде қырықтың қырқасынан асып, елуге иек артып қалғанымызбен ғұмырымыздың күзі әлдеқашан басталып кеткенін мойындағымыз келмейді. Көңіліміз жас, қыздардың соңынан жүгірмесек те көзімізбен шығарып салудан қысылмаймыз. Адам да табиғатқа ұқсайды екен ау. Бір жақсысы, қазір көліктің неше түрі бар. Халқымыздың тең жартысын қырып жіберсе де кейбіреулер әлі күнге дейін жақтамақ болатын. Кеңес өкіметінің кезінде машина мінген адам өзін жарты патшадай сезінуші еді. Жер шарының алтыдан бір бөлігін жайлаған алапат түрмеде отырып түк көрмеппіз. Көліктің көкесі шетелде екен. Астыңдағы көлігің орыстың су жаңа салдырлағы шаңына ілесе алмайтын. Зауыттан шыққанына 15 жыл болса да, 2 жыл мінгенде бір жері бұзылып көрмеген немістің машинасы болса, бұрын теледидар арқылы шетелдік хабарлардан немесе кинодан ғана көретін кептелісте тұрудың өзі бір ғанибет екен. Оған да бойымыз үйреніп кетті. Міне, жұмысқа да келіп қалдық. Машинамды тұраққа қойып, ішке кіргенім сол еді. Хатшы қыз басты күтіп отыр деген. Жұмысыма мығынмын, осы уақытқа дейін ескерту алып көргенім жоқ, бірақ бастық шақырып жатыр десе, берекем қашып, өз-өзімнен абыржып қалатыным бар. Дегенмен еркек емеспіз бе, алдына барған соң жүріп тоқтатып, сыр бермеуге тырысамын. Бүйтіп ертелетіп шақырмаушы еді, не болып қалды екен? Бастығым өзіммен қатар, бірер курс жоғары оқыған жігіт, сыйластығымызда гәп жоқ, өзі де мені іш тартып тұрады. Кейбір мәселелер бойынша ақыл қосуға шақыратыны бар, бірақ ондай әңгіме кешкісін, жұмайын оңашада айтылушы еді. Бұл жолы шақыртуының себебі басқа болды, соны түсіне алмай, алаңдауым басылар емес. Кабинетімді ашып, сырт киімімді шешіп қалдырдым да, кідірместен бастыққа бардым. Кірсем, қабағы түсіп кетіпті, мұрны салбырап, өңі қашып, мазасызданып отыр. Мені көргенде сәл серпілгендей болып, орнынан көтеріле берді де қайтадан отыра қалды. Қабағын түйіп алыпты. Кел, отыр деп бұйырды аман саулық сұрамастан. Не үшін шақырғанымды білесің бе? Қайдан білейін деп езу тартқансыдым, ішім қыбете қалды, бүйтіп қатулана сөйлеспеуші еді. Өткен жолы сені бекер тыңдаппын. Бүгін салық комитетіндегі танысым хабарласты, ұрлығымыз ашылып қалған сияқты. Ұрлығымыз? Менің емес, өзінің ұрлығы. Зейнетақы қорына аударатын ақшаны көмейінен өткізіп жіберіп, енді соның орнын қалай жабамыз деп басымды қатырып еді. Дербес кәсіпкерлікпен айналысып жүрген балзымнан естігенім бар. Олар кез келген мекемемен келісім шартқа отырып, жұмысын істей береді екен. Мемлекеттік бюджетке аударатын төлемдердің мөлшері едәуір төмен. Зейнетақы қорына ақшаны әркім өзі аударады. Неше түрлі салықты да өзі төлейді. Ал мекеме оларға тиесілі ақшаны түп-түгел алақанына салып береді. Біздің қызметкерлердің бір қатарымен сондай шартқа отырудың амалын қарастыруға болмас па екен деп білгенімше ұсыныс жасағанмын. Көрерміз деп қалған, қалай көндіргенін қайдам, инженер-техник қызметкерлерден басқаларын түгелімен сондай кәсіпкер етіп шығарыпты. Енді міне, бәлесін маған жаппақ, мұнысы құрдалбаса, сол күні айтқан бір екі ауыз сөзді қоспағанда бұл былыққа қатысым жоқ, ешкіммен сөйлесіп үгіттеген емеспін. Ешқандай құжатқа қол қойған жоқпын, менде қандай шадағы бар. Мейлі үндемей қоя тұрайын, тағы не айтар екен. Айтқаны сол, енді осы тығырықтан шығар жолды өзің тап, ойламаған жерден көсемсіп, ақыл айтып, кеңес бермегенінде ондайға бармас едім. Қомақты қаржы қолды болыпты, оны мәрін қайдан тауып беремін. Бастаған үстіне жіберіп, түк көрмегендей болып жүре бермексің бе деп тықсырып әкетіп барады. Қойыңыз, басеке, айран ішкен құтылып, шелек жалаған тұтылыпты деуші еді. Мен сіздің шелегіңізді жаламақ түгіл қолыма да ұстаған жоқпын. Тергеуші тексерушілер келе қалса мен емес, бас бухгалтер мен жас экономисті жауапқа тартса керек. Мұныңыз не? Бастығым көзін сығырайтып кекете күлді. Ұйымдасқан қылмыс дегенді естіген шығарсың. Әрине, естідім. Ал соны ұйымдасқан деп атайтын себебі ондай қылмысты біреулер әдейі ұйымдастырады. Бірақ мен ештеңе ұйымдастырған жоқпын. Қойшы, Ал егер мынаны тыңдап көрсекше. Басекең үстелінің үстіңгі тартпасынан қол басындай диктофонды суырып алып, сырт еткізіп тетігін басып еді, сайра қоя берді.
Рев екінші адамды бір нәрсе істеуге көндірмек болып, жұлқына сөйлеп жатыр. Тура теледидардағы диктор дерсің, әр сөз апанық. Шынымен менің даусым ба? Бұрын өз даусымды тыңдап көрмеппін. Кім білген, кейбір орындары менің қолданатын сөздеріме ұқсайды, бірақ бүйтіп көп сөйлемеген сияқты едім. Бұл қалай? Бастығым Ақсия жымиып қойды. Ал мынау кімнің даусы? Сіздің дұрыс, мен бас тартып бақтым, өзің үнмен деп қоймадың. Бұдан артық қандай дәлел керек? Тіптен ұйымдастырушы болмасаң да қылмыс жасауға дейін беріп, итермелегенің анық. Ойлан ертеңнен қалдырмай жауабын бер. Бәрібір бүгін жұмыс деп қарық қылмайсың, қайта беруіңе болады. Сүмірейіп үйге қайттым. Басымдандым. Түске дейін бір отырып, бір тұрып, ішкенім ірім, жегенім желім болды. Әбден берекем қашты. Қара қылды қақ жарған әділ болмасам да, ешкімнің ала жібін аттамаймын деп іштей серт беріп, 3-4 жылдан бері мұсылмандық жолға түсіп, намазымды оқып, оразамды ұстап, Алла тағаладан ақ жолыңнан адастыра көрме деп тілеуші едім. Бұл пәлеге қайдан тап болдым? Енді қалай құтылмақ керек? Қанша ойлансам да басыма жібі түзу ой келмей қойды. 5-ін намазын оқып болған соң залдағы диванға жата кеткенмін. Ұйықтап қалыппын. Неше түрлі жайсыз түс көріп бастығырылып жатқанымды білсем де ояна алмай ұйқымнан тұра алмадым. Біреулер соңымнан қуды ма, мен оларды қуып жүрмін бе, әйтеуір бітіп болмайтын түсініксіз түс. Бір кезде аспан жерді жаңғырықтырған алапат көл естілді, қайдан шығып жатқаны белгісіз, құлақты жарып әкетіп барады. Өзім де әлгі қоспақ ойнап жүргендер де аңтарылып тұрып қалыппыз. Кенет әлдеқайдан әйелімнің дауысы шықты. Тепсіне сөйлейді. Әй, алсаңшы телефонды. Ана сылқымын күтіп қалды. Ұялы телефонымды бас жағыма қойып жататынмын, әлгі гүл соның шырылы екен. Әйелім құлағыма тақап ұстап тұр. Алдым, халің қалай? Бүгін жұмыста болмадың ғой. Ауырып қалған жоқсың ба? Жоқ, күлсім, бастық бір тапсырма беріп жұмсап жіберген. Бәсе, үйге хабарлассам алмайсың, қайда жүр деп ойлап едім. Амандық па, әйтеуір? Аманбыз. Е, жарайды онда. Ертең жұмысқа келесің бе? Құдай қаласа. Ал, жақсы. Сау бол. Сау бол. Бірге істейтін заңгер келіншек қой, бізге осыдан 2 жыл бұрын орналасқан. Күйеуінен ажырасып кеткен. 2 баласы бар. Жасы 30-дарда, яры, ақ жарқын адам. Үнемі жағдайымды сұрап, жылышырап тұрады. Кейде үйге де хабарласады. Соншалықты маңызды әңгіме болмаса да, жұмыс жайы, мекемедегі ішкі оқиғалар туралы пікір алсамыз. Әйелдердің бәрі сондай ма, әлде менің әйелім соншама қызғаншақ па, соның өзін жақтырмай бұрдыңдап шыға келеді. Көбінесе айтатыны мынау, не, жұмыс басында сыр шертіп үлгермеп пе едіңдер? Немесе, мен басқа бөлмеге бара тұрайын ба? Кейде, бастығыңмен дос емессің бе, жеке кабинет сұра. Сол жақта емін еркін сөйлесіп, айтатындарыңды айтып, істейтіндеріңді істеп, құмарларыңды қандырарсыңдар. Үйге келген соң да тыным бермейтін неғылған қатын өзі. Бүйте берсе, бір күні барып шашын жұламын салдақының. Деп қатты кетіп қалады. Ондайда менде қабағымды шытып, дауысымды көтеріп, басып тастауға тырысамын. Аузыңа келгенді айтпа. Біреуді сыртынан ғайбаттайтының не? Ойлайтының арандық. Тұрған жоқпыз баққасыңда. Олай болса жұмыстан шығып үйде отырайын. Немесе менің қасыма қызметке тұр. Еден сыпырушының орны бос қазір. Әлде сенің қасыңа мен барайын ба? Бас дәргерсің ғой, мейірбике қылып жұмысқаларсың. Жоқтан өзгені сылтауратып ұрыс кері шығарма. Ият деген болуы керек. Ондай ақылыңды ана сылқымыңа айт. Мен ешкімнің күйеуіне телефон соғып, мазасын алып жүрген жоқпын. Ол кімнің мазасын алыпты? Жұмыс бабымен хабарласып тұр. Қартайғанда қызғанайын дедің бе мені? Шіркін ай, ә. Керек едің маған. Маған салса үйіне көшіп ал. Қыңқ етсем не дейсің? Бишара. Осылай жалғаса береді. Көбінесе ұзаққа созбай қоя саламыз, ал егер біреуміз немесе екеуміз де басыла алмай, айғайымыз үдеп бара жатса, студент қызым келіп араға түсіп, керілдесуді дереу тоқтата қоямыз. Мектептегі ұлым бетімізге қарап сөйлемейді, мінезі ауыр, бір тоға. Денесі ірі, бойы серейіп барады, қазірдің өзінде 13-дегі бала емес, 20-дағы жігіт десе, нанарлық, даусы да жуандап кет, әсіресе көз қарасы ауыр, кірпігін қақпастан тікірейіп қарап отыра береді, кейде осы балам кімге ұқсайды, өзі деп ойланып қаламын.
Мен науша бойлы, қағылезбін, шешесі өзіммен қысқа, талдырмаш, екеуміз де артынан қараса пионер, алдынан қараса пенсионердің өзіміз. Әйелім сезімтал көпейімдегіні оқып қояды, баланың көзінше үндемейді, әрине ешқашан ондай әңгіме қозғамасам да, оңашада айтуынша, нағашысы батырлардың тұқымынан екен, соған тартқан деп ақталғандай болады. Кім біледі, мүмкін солай да шығар. Бала анаға анық, әкеге күмән деген осы. Ертесіне бастығым қайтадан шақырды. «Иә, ойландың ба?» «Ойландым, не айтасың?» «Ештеңе қызық екен. Кеше не үшін жұмыстан босаттым сені?» «Ойланып бір амалын қарастырсын, мына пәлелердің аузын жаптырмаса, су түбіне келеді, екі көзі жылтырап түрмеде отырса, обал емес пе деп жаным ашып еді. Жан бар. Мүләйім суын қарашы. Жаны ашығыш болса кешегі диктофондағы жазуды құртпай ма одан да?» Бастығында ойынды оқып қойыпты. Жаман ойлап қалма, даусыңды диктофонға жазып алған мен емеспін. Тексеруші органдардың неше түрлі айласы бар екен. Кеңсемізге сондай құрал орнатып қойыпты, солардың өздері берді. Бұл тек көшірмесі ғана, түпнұсқа жазбаны сақтап қойыпты, егер. Не егер? Тездетіп бір қарекет жасамаса үстінен іс қозғаймыз, кейін өкініп жүрмесін дейді. Апырмай ә. Олар да жанашырым болды ғой. Бастығымның қабағы түйіліп кетті. Көзілдіріктің арғы жағынан бұрынғысынан да үлкен болып көрінетін алайған көзінің қарашығы кішірейіп, қоңқақ мұрны тыжырайып, гитлердің мұртындай қоңыз мұрты жиырылып, қанға тойған кенедей дүңгілене қалды. Олар да. Мені де кінәлап тұрсың ба? Жоқ, сөздің ыңғайы келгесін айтқаным ғой. Ал қанша сұрайды сонда? Бастығым менің ымыраға келе бастағаныма сенің кіремей отырған сияқты, мұртының жиырылуы басылыпты. Фиғай. 100 000. Теңге ме? Кенет қарқылдап күле бастады, қос қолымен екі санын шапаттап жетісіп қалды. Жасанды, өтірік күлкі, әшейіндегі күлкісі басқаша болатын. Бүйтіп алдаусырата салатын бала емеспін ғой, оны ойламайды. Құдай артист қылып жаратпағасын сену қиын екен. Әй, аңқаумай. Осыншама аңқау болармысың? Теңгемен кім сөйлеседі қазір? Қатырасың. Мен де өтірік таң қалып жатырмын. Сонда не? Доллар ма? Әрине. Сүндің бе енді? Сүнгенімді көрсетіп ауыр күрсіндім. Оның күлкісінде емес, менің күрсінісім табиғи естілген болу керек, өйткені іштей қорқынышым ояна бастады. Осы күнге дейін қолыма 1000 доллардан артық ұстап көрмеппін. Оны да кейде жалақы туралы құжатқа қолымызды қойғызып алып, көлденең табыстан түскен ақшадан конвертке салып берген соң амалсыздан аламыз. Алысымен валюта алмастыру орнына барып теңгеге ауыстырамын. 100 000 дегенді естігенде денем түршіп кетті, іші бауырым мұздады, жүпшендіге мойымаушы едім, шынымен қартаяйын дегенім бе? Түрменің аты қандай жаман еді, доллардың салмағы одан да ауыр, тапатал түсте албасты басқандай көңілім құласып сала берді. Доллар тұрмақ ондай мөлшерде теңге табуда оңай емес. Басым салбырап кетіпті, есімді жиып, иінімді түзеп, бастығыма көз тастасам, мүсіркей қарап отыр екен. Жанарынан білінер білінбес мысқылды аңғардым. Қорықпа деді ол жұбатқансып. Олар да адам шығар, айтармыз, түсіндірерміз, әзірше жартысын тауып берсең қалғанын кейін төлерсің. Бірақ тездеткен жөн, уақыт өткізбеу керек, қайдан табатыныңды ойластыра бер, мүмкін банктен несие аларсың, төлем қабілетіңді растайтын құжат жазып береміз, қолдан келген көмекті аямаймыз. Білесің ғой мені. Ал бара бер. Әзірше жұмысқа алаңдама, келсең де, келмесең де өзің білесің, іздемейміз. Мұндай кезде қайдағы жұмыс? Дұрыс айтыпты. Көңілің алаң болып тұрғанда, шынымен жұмыс деп жарытпай дегенсің. Түске дейін сен соққан балықтай есеңгіреп, бір нәрсеге назар тоқтата алмай, не мас емес, не сау емес, жын сүрей болып жүрдім. Түскі асқа барғанда не ішіп, не жегенім есімде жоқ, далада темекі тартып тұр едім. Гүлсім келе қалды, ол да түскі тамақтан шыққан екен. Не ғып тұрсың? Деп сұрады бетіме үңіле қарап. Түсім бұзылып кетіпті, ауырып жүрген жоқсың ба? Жоқ, саумын. Әй, қайдам? Жүрші, кабинетке барайық, сол жерде сөйлесеміз. Жүр, сүйрігіндей тіліктетіп ертіп ала жөнелді, өзінің жеке кабинеті бар, сонда кірдік. Не орындыққа, не жұмсақ креслоға емес, тіземізді түйістіріп диванға отырдық, енді құшақтасып жата кетуіміз ғана қалып тұр.
Әйелін көре қалғанда қызық болатын еді. Бопсалайтын адамды тапқанын қара. Деді Гүлсім әңгімемді бастан аяқ тыңдап шыққан соң. Жалпы бұл жерге қалай келіп едің? Осыдан 10 жылдай бұрын мемлекеттік мекемеде істеп жүрген жерімнен айлығым жоғары болады деп бастықтың өзі шақырып алғанын айттым. Нағыз сүмелек екен. Деп ашуланды Гүлсім, қас жаман қасындағыны қарақтайды деген. Ақша жеудің басқа амалын таппай, қолынан ештеңе келмегесін сені жемді қылмақ қой. Көрсетермін оған. Қалай көрсетесің? Диктофондағы дауыс шынымен менікі. Гүлсім маған ажырая қара. Өзің шынымен аңқаусың ба, әлде ақымақсың ба? Ондай сұраққа ешкім жауап күтпейтіні белгілі ғой, бірақ осы сөзім әбестік болды-ау деп қысылатын емес, қызулана жалғастырып жатыр. Қазір компьютер арқылы кімнің де дауысын айнытпай түсіруге болады, әлгі компьютерші жігіт соның жиені, екеуінің ойлап тапқан қулығы ғой, істеп жүргендерін қарашы. Оңбағандар. Ал егер шынымен тексерушілердің ісі болса қайтеміз? Олар сен емес, бастықтың өзіні лер еді қармаққа. Ең болмаса, бас инженер емессің, қатардағы қызметкерде не жұмысы бар? Бастық солардың арасында досым бар дейді. Айта берет. Соғанда сенесің бе? Ал енді не істеймін? Гүлсім бетіме бақырая қарап сәл отырды да күліп жіберді. Жаңа ғана ашуға булығып тұр еді, оны ұмытқан, жайран қағып, шек сілесі қатып ұзақ күлді. Әй, батырым ай. Қорқып қалыпсың ғой. Деп қойып сықылықтай береді. Не айтарымды білмей мен отырмын. Бір кезде күлкісі басылды-ау. Жұмысыңды істей бер, бұл шаруаны маған қалдыр, өзім реттеймін деді сенімді үнмен. Ондайдың талайын көргенмін. Кенет байсалды қалпа ене қалды. Күйқылжып тұрған еткен адам өзі. Күйеуімнен ажырасуыма осындай оқиға себеп болып еді деді сосын. Ол да осы сияқты алаяқтардың бірі. Айырмашылығы ол батылдау, біздің бастықта емес, ақшаны опыра жейді. Ал мына ондайға бара алмайды, қорқады. Студент кезімізде үйленгенбіз, пәтерден пәтер жалдап жүріп, қалада біз тұрмаған аудан қалған жоқ. Кейін өз күшімізбен екі бөлмелі үй сатып алдық, ажырасқан кезде соны ғана алып қалдым. Балаларым кішкентай болса да, алименттен бас тарттым, олар мектеп жасында ақша бермек болмай қойдым. Балаларымды арам ақшамен асырағым келмейді. Жұрттың бәрі сендей болса ғой, Гүлсім. Мен не істеппін соншама? Әлде бұл өмірде адал адам болмайды деп ойлайсың ба? Ә? Шыныңды айтшы. Міңгірлеп бірдеңе айтқан болдым, Гүлсім тыңдағанда жоқ, кенет құшақтай алып, бетімнен, маңдайымнан шөп-шөп сүйіп алды да қолымнан ұстап, орнымнан тұрғызды. Алаңдамай жұмысыңды істей бер, бастық шақырса барма, өзім хабарын беремін. Жарайды сөзімді біреу сөйлесе аузым қышып бара ма, жүрегім орныққандай болды. Жақсы сөз жарым ырыс деген рас екен, Гүлсімге кәдімгідей ішім жылып қалды. Көңілім шалқып, кешкісін үйге торып көтеріп бардым. Әйелім аңтарылып қарайды, түсінбей қалыпты. Бұл ненің құрметі? Сені шын сүйетінімнің дәлелі. Нақұрыс. Балалар жымың-жымың етеді, әйелім де қуанып қалды, өзім де іштей масайрап отырмын. Мәселенің бәрін шешіп тастағандай төрт құбылам түгел жағам жайлауда. Сол түні баяғы жас кезімізді еске алып ғашық қалған жоқ. Кейін өз күшімізбен екі бөлмелі үй сатып алдық, ажырасқан кезде соны ғана алып қалдым. Балаларым кішкентай болса да алименттен бас тарттым, олар мектеп жасында ақша бермек болмай қойдым. Балаларымды арам ақшамен асырағым келмейді. Жұрттың бәрі сендей болса ғой, Гүлсім, мен не істеппін соншама? Әлде бұл өмірде адал адам болмайды деп ойлайсың ба? Ә? Шыныңды айтшы. Міңгірлеп бірдеңе айтқан болдым, Гүлсім тыңдағанда жоқ, кенет құшақтай алып, бетімнен, маңдайымнан шөп-шөп сүйіп алды да қолымнан ұстап, орнымнан тұрғызды. Алаңдамай жұмысыңды істей бер, бастық шақырса барма, өзім хабарын беремін. Жарайды. Сөзімді біреу сөйлесе аузың қышып бара ма, жүрегім орныққандай болды. Жақсы сөз жарым ырыс деген рас екен, Гүлсімге кәдімгідей ішім жылып қалды. Көңілім шалқып, кешкісін үйге торып көтеріп бардым. Әйелім аңтарылып қарайды, түсінбей қалыпты. Бұл ненің құрметі? Сені шын сүйетінімнің дәлелі. Нақұрыс. Балалар жымың-жымың етеді, әйелім де қуанып қалды, өзім де іштей масайрап отырмын. Мәселенің бәрін шешіп тастағандай төрт құбылам түгел жағам жайлауда.
Сол түні баяғы жас кезімізді еске алып, ғашықташа қайтадан табыстық. Шын сүйетінімді тағы дәлелдеп бердім. Көптен бері қабағы ашылмай жүреді, жадырап, мейірленіп сала берді. Өзім де рахаттанып ұйықтадым. Ертесіне түстен кейін Гүлсім кабинетіне шақырды. Барсам, бәрін реттеп қойдым, енді ештеңеден қорықпа дейді. Рахметімді жаудырып жатырмын. Қабағын керіп, сүзіле қарап отырып бір сұрақ қойды. Таңданғаннан талып түсе жаздадым. Осақ па? Енді айлық алған соң ресторанға апарайын. Сылқ-сылқ күледі. Орнынан тұрып қасыма келді, мойныма асылып бетіммен сүйді. Омырауынан ыстық леп есіп тұр, тып-тығыз қос алмасы төсімді тіреп, денесінің қызуы бойыма жайылып бара жатыр. Үмітім бе, күдігім бе, білмеймін, ернімнен сүйеме деп ойлап едім, ондайға бара қойған жоқ. Тағы да рахмет айтып, ризашылығым шексіз екенін қайталап, жұмыс орныма оралдым. Көңіл тоқ, миығымнан күліп, масайрап, жұрттың бәрін жақсы көріп кеттім. Олар да жылы шырай танытатын сияқты. Жұмысты да өндіріп тастадым. Кешке қарай біреу телефон соқты. Гүлсім екен. Тағы да кабинетке келуімді сұрайды. Қалбалақтап жетіп бардым. Келесі айдан бастап бас инженер боласың дейді. Ә? Қалай? Бастықтың өзі. Бастықты қайтесің? Әлде болғың келмей ме? Неге болмасқа? Егер сеніп тапсырып тұрса. Кеше ғана сотталасың деп қорқытып, бүгін сене қалпа. Әй, ақымағым ай. Ондай сұраққа ешкім жауап күтпейтіні белгілі ғой, бірақ осы сөзім әбестік болды-ау деп қысылатын емес, қызулана жалғастырып жатыр. Қазір компьютер арқылы кімнің де даусын айнытпай түсіруге болады, әлгі компьютерші жігіт соның жиені, екеуінің ойлап тапқан қулығы ғой, істеп жүргендерін қарашы. Оңбағанда. Ал егер шынымен тексерушілердің ісі болса қайтеміз? Олар сен емес, бастықтың өзінілер еді қармаққа. Ең болмаса, бас инженер емессің, қатардағы қызметкерде не жұмысы бар? Бастық солардың арасында досым бар дейді. Айта береді. Соған да сенесің бе? Ал енді не істеймін? Гүлсім бетіме бақырая қарап сәл отырды да күліп жіберді. Жаңа ғана ашуға булығып тұр еді, оны ұмытқан, жайран қағып, шек сілесі қатып, ұзақ күлді. Әй, батырым ай. Қорқып қалыпсың ғой. Деп қойып сықылықтай береді. Не айтарымды білмей мен отырмын. Бір кезде күлкісі басылды-ау. Жұмысымды істей бер, бұл шаруаны маған қалдыр. Өзім реттеймін деді, сенімді үнмен. Ондайдың талайын көргенмін. Кенет байсалды қалпа ене қалды. Құйқылжып тұрған еткен адам өзі. Күйеуімнен ажырасуыма осындай оқиға себеп болып еттеді сосын. Ол да осы сияқты алаяқтардың бірі. Айырмашылығы ол батылдау, біздің бастықта емес, ақшаны опыра жейді. Ал мына ондайға бара алмайды, қорқады. Студент кезімізде үйленгенбіз, пәтерден пәтер жалдап жүріп, қалада біз тұрмаған аудан қалған жоқ. Кейін өз күшімізбен екі бөлмелі үй сатып алдық, ажырасқан кезде соны ғана алып қалдым. Балаларым кішкентай болса да, алименттен бас тарттым, олар мектеп жасында ақша бермек болмай қойдым. Балаларымды арам ақшамен асырағым келмейді. Жұрттың бәрі сендей болса ғой, Гүлсім. Мен естеппін соншама. Әлде бұл өмірде адал адам болмайды деп ойлайсың ба? Ә? Шыныңды айтшы. Міңгірлеп бірдеңе айтқан болдым, Гүлсім тыңдағанда жоқ. Кенет құшақтай алып, бетімнен, маңдайымнан шөп-шөп сүйіп алды да қолымнан ұстап орнымнан тұрғызды. Алаңдамай жұмысымды істей бер, бастық шақырса барма, өзім хабарын беремін. Жарайды сөзімді біреу сөйлесе аузым қышып бара ма, жүрегім орны қандай болды. Жақсы сөз жарым ырыс деген рас екен, Гүлсімге кәдімгідей ішім жылып қалды. Көңілім шалқып, кешкісін үйге торт көтеріп бардым. Әйелім аңтарылып қарайды, түсінбей қалды. Бұл ненің құрметі? Сені шын сүйетінімнің дәлелі. Нақұрыс. Балалар жымың-жымың етеді, әйелім де қуанып қалды, өзім де іштей масайрап отырмын. Мәселенің бәрін шешіп тастағандай төрт құбылам түгел жағам жайлауда. Сол түні баяғы жас кезімізді еске алып, ғашықташа қайтадан табыстық, шын сүйетінімді тағы дәлелдеп бердім. Көптен бері қабағы ашылмай жүреді, жадырап, мейірленіп сала берді. Өзімде рахаттанып ұйықтадым. Ертесіне түстен кейін Гүлсім кабинетіне шақырды. Барсам, бәрін реттеп қойдым, енді ештеңеден қорықпа дейді. Рахметімді жаудырып жатырмын. Қабағын керіп, сүзіле қарап отырып бір сұрақ қойды, таңданғаннан талып түсе жаздадым.
Osakpa. Енді айлық алған соң ресторанға барайын. Сылқ-сылқ күледі. Орнынан тұрып қасыма келді, мойныма асылып бетімнен сүйді. Омырауынан ыстық леп есіп тұр, тып-тығыз қос алмасы төсімді тіреп, денесінің қызуы бойыма жайылып бара жатыр. Үмітім бе, күдігім бе, білмеймін, ернімнен сүйеме деп ойлап едім, ондайға бара қойған жоқ. Тағы да рахмет айтып, ризашылығым шексіз екенін қайталап, жұмыс орныма оралдым. Көңіл тоқ, миығымнан күліп, масайрап, жұрттың бәрін жақсы көріп кеттім. Олар да жылы шырай танытатын сияқты. Жұмысты да өндіріп тастадым. Кешке қарай біреу телефон соқты. Гүлсім екен. Тағы да кабинетке келуімді сұрайды. Қалбалақтап жетіп бардым. Келесі айдан бастап бас инженер боласың дейді. Ә? Қалай? Бастықтың өзі. Бастықты қайтесің? Әлде болғың келмей ме? Неге болмасқа? Егер сеніп тапсырып тұрса. Кеше ғана сотталасың деп қорқытып, бүгін сене қалып па? Әй, ақымағым ай. Не айтарымды білмей айран асыр болып мен тұрмын. Сонда қалай көндірдің оны? Әйелдерден ондайды сұрамайды деді Гүлсім күлімсіріп. Жалпы ештеңе сұрамайды. Осыны мықтап есіңде ұста. Жарай ма? Жарай дедім сасқалақтап. Ал кете берейін бе? Кете бер. Жақсы, сау бол. Тағы да рахмет. Шығып бара жатып артыма бұрылғанмын, ол да соңынан қарап тұр екен. Жандарынан аяныш ба, жиреніш пе, сондай бір сезімнің ұшқыны жылт ете қалды. Мән берген жоқпын. Далада жаңбыр жауып тұр. Әрің қоспапты. Көлеңкеде солай көрінуі де. Есікті жауып жатқанымда бейшара деп күбірлегендей болды. Оны неге айтты? Кейде әйелім де солай дейтін. Бірінің аузына бірі түкіріп қойғаннан сау ма, өздері. Қой, олай емес, қағыс естіген шығармын. Жүйкем жұқарайын деген ғой. Содан бері екі айдай уақыт өтті, баяғыша, аман сау жүріп жатырмыз, қазір бас инженермін. Жалақым өсті, бастығым арамызда түк болмағандай жылы сөйлесет, бұл әңгімеге қайта айналып соққан емеспіз, Гүлсімде бұрынғы күйі. Кездескенде жайран қағады, тек үйге телефон соғуды қойып кетті. Балалар өсіп келет, әйеліммен татумын. Басқа не керек маған? Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисте деген бөлім бар. Осы плейлисте бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецепттер, қолөнер бар. Осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған, өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған, болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.